Алматыдағы ірі базарлардың біріндегі қойма өртенді. Металл, пластмассадан жасалған бұйымдар сақталған жеке ангар тілсіз жау құшағында қалды. Өрт қарқыны өте күшті. Осы орайда құтқарушылар сөндіруге авиацияны қолданды. Қазір біздің тілшіміз Алмас Садуақас оқиға орнында жүр. Алмас, сонымен жағдай қалай болып жатыр? Жапа шеккендер бар ма? Өрттің шығу себебіне? Ассалам алейкум, Жамбыл, армысыз, құрметті көрермендер, кеш жарық. Бүгін түскі сағат 14:00-де соған таяулас Алматы қалалық өрт сөндіру қызметіне шұғыл хабарлама жетті. Яғни Алматы қаласындағы солтүстік айналма жолындағы ірі сауда орындарында, яғни ел барахолка деп атап кеткен жерде қоймалардан өрт шыққан. Дәл өзіңіз көріп тұрғандай, міне біздің артымызда қазір ірі көлемде өрт болды. Өрт сөндірушілер оқиға орнына шұғыл жетіп, өртті өшіруге, жалпы жалынды ауыздықтауға кіріскен. Бұл іске 40-қа жуық өрт сөндірушілер, 40-тан астам техника, сонымен қатар әуеден өшіруші тікұшақтарда пайдаланып жатыр. Өрт сол уақыттан бері өшіріліп келеді, бірақ дегенмен де бұл қоймаларда құрылыс заттары, синтетикалық бұйымдар, резинке бұйымдары, жалпы құрылысқа қажетті дүниелер, пластикалық дүниелер болғаннан кейін оның дер кезінде өшіруге мүмкіндік болған жоқ. Дегенмен де қазір жұмыстар белсенді жүргізіліп жатыр. Дәл қазіргі уақытта міне тікұшақтар әуеден келіп осы өртті ауыздықтауға кіріскен. Біздің өзіміздің байқауымызша тікұшақтардың бұл 15-ші рет келіп осы өртеніп жатқан қоймаға су шашуы. Жалпы жұмыстар белсенді. Айта кетейік, бұл төтенше жағдай кезінде зардап шеккен ешкім жоқ, ешкім жалынға өртенген жоқ. Дегенмен де жергілікті кәсіпкерлер, осы жердегі өздерінің дүниесін сақтаған кәсіпкерлердің айтарлықтай шығынға ұшырағанын ескерген жөн. Міне дәл қазір біздің қасымызда осы сауда орнында жұмыс істейтін кәсіпкер Жарылқасын бауырымыз тұр. Ал Жарылқасын, айтыңызшы, мына қашан басталды, неден басталды бұл өрт, қандай болжамдар бар? Шамамен 1:30 төңірегінде басталды өрт. Біздер енді жұмыс бабымен келе жатқан кезде байқадық. Енді өрттің көлемі өте алапат болды. Бұл жерде өйткені әртүрлі дөңгелектер, жаңағы синтетикалық заттар деп отырсыз ғой, сол заттар көп болғандықтан өрттің жалыны өте қатты болды. Біздер енді шамамыз жеткенше өзіміздің складтан товардың барлығын 70% шығарып үлгердік, бірақ қалған товар өртеніп кетті. Бірақ енді өрт сөндірушілердің көмегімен және де халықтың көмегімен көп затын шығарып үлгеріп қалдық. Бірақ та көп заттар басқа складтарда құтқаруға мүмкін болмады. Осы жерде бұл белгілі бір осыған бір арендалық құн төлейді ғой ол кәсіпкерлер? Иә, біздер аренда төлеп осы жерде склад жалдап, осы жерде товарымызды сақтап қызмет атқарып жатырмыз. Ал мына товарды сақтандыру мәселесі қалай болып еді жалпы? Негізінен товарды сақтандыру мәселесінен договор бәріне қол қойылған. Ол жерде біздер охрана, жаңағы безопасностьқа барлығына қосымша жаңағы құн ақысын төлейміз. Одан бөлек енді не жоқ, бір ешқандай керемет сақтандыру деген ойда жоқ. Дегенмен өздеріңіз осы ертеңде жұмыстарыңызды жалғастыра бересіздер ғой енді. Сіздерге енді былай айтқан кезде өздеріңіз товарларыңызда қатты зардап шеккен жоқ, солай ма? Иә, негізінен біраз товар зардап шекті, бірақ көбіне зардап шеккен жоқ деп айтсақ болады. 70% аман қалдырдық абыройы болғанда осы халықтың көмегімен. Негізінен ары қарата жұмыс жалғастыра береміз. Жарылқасын, рахмет сізге көп-көп. Құрметті көрермендер, дәл қазір Алматы қаласындағы шығыс айналма жолы осы Мизан базарының төңірегінде жол жүру мүмкіндігі кішкене шегерілген. Өйткені бұл жерде тәртіп сақшылары да белсенді жұмыс істеп жатқанын айта кетейік. Ал өрт бағанаға қарағанда біраз беті қайтты. Дегенмен де өрт сөндірушілер өздерінің міндетін атқарып жатыр. Ал біз бар ақпаратты өздеріңізбен бөлістік. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, әріптесім Алмас Садуақас тікелей байланыста болды.